Аласым мен бересім мол тірлікте. Білемін ғой, өмір толы өкініш. Одан кейін қойларым бір нүкте. Көре тұра барлығының шайтанын, естігеде ем қонбасын байқадым. Таразының тас балғасы тең емес, базарымнан наразы боп қайтамын. Кімге барып сырғыламын жайымда, ерлікпенен жең алмадым уайымды. Аялдарым бір өзіме ғана мәлім, ала алмастан армандағы айымды. Тас төбемде түмен түмен төнген қол, табанымда тоз тоз көне өлген жол. Сеннен басқа сертте тұрар досым жоқ, беу сағыныш сарғайтсаң да бер менге. Ол лашын өлең, сенсің жалқы сырлас жолдасым. Күн жарықта сен іздеймін шам жағып, тау мен тасқа соғылғанда сор басым. Жапырағы саудыраған кәремен сияқтанып сарғыш тартты бар әлем. Сары өмір, сары уайым, сары бала сабылады санамдағы сары өлең. Сары сары, байқамадым басқаны, әппақ дүние дегенімді сап сары. Сары жасты сүміреді көзімнің, кірпігімнің көмкірілгі астауы. Күй тербетіп көңілімнің күймесін, сары құнан сары күлге сүйресін. Мен ешкімнен ұрлағам жоқ еншісін, сары өлеңім саған ешкім тимесін. Қосовадан бір бала жолға шықты. Қолында жүрегінен басқа ештеңесі жоқ. Таңғы самал жусанның басын тербейді. Ырғалған жусан әжесінің бұлғаған орамалына қатты ұқсады. Атамның даласы батасын беріп жатыр екен деп ойлады бала. Жүріп күледі, жүріп күледі. Қолында ып-ыстық жүрегі. Арманға жол тартып бара жатыр. Бірақ ауылдан шыққан жалғыз аяқ сүрлеу арманға тіптіке апармайды екен. Тарам-тарам жол басталды, тарам-тарам тағдыр, тамыр. Қайсын таңдаған дұрыс? Бірақ бала ақындық жолды таңдады. Ауыр жол, бірақ асыл жол. Баукең жолынан әлі адасқан жоқ. Қолындағы жүрегі ауылдан алып шыққандай әлі таза, әлі ыстық, әлі мөлдір. Жүрегі ақын баланың тұңғыш кітабы. Бүгін ақын жүрегін халыққа оқуға ұсынып отыр. Ендеше Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, ерен еңбегі үшін медалінің иегері
ақын Бауыржан Халиолланың «Жүрегімдегі жазулар» атты халықпен жүздесу кешіне қош келдіңіздер. Баукең анасының ақ орамалынан адалдық туралы сабақ оқыған адам, ал әкесінің қайыс білу оған қайсарлықты қайсыса да үзілмеуді үйретті. Ол атасы Даттыңұлы Сырымның дойырын тарқатып, домбырасына шек қылып тағып айтысқа шықты. Ол аққудың ақ қанат қауырсын қалам қылып өлең жазды. Ол ақын, ол қайраткер, ол халықтың перзенті. Ол Бауыржан Халиолла. Ендеше авторды және «Жүрегімдегі жазулар» атты кітаптың тұсаукесер рәсімін жасау үшін ұлдарыңыздың ұстазы Ақжайық елінің құрметті қонақ отан орденінің иегері Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың екі мәрте лауреаты қазақ айтысының қаранары Жүрсін Ерманды сахна төріне шақырамыз. Оралдың ордалы төріне қош келдіңіз жүке. Мархабат. Бауыржан Халиолланың оқырманға ұсынған жаңа сыйы «Жүрегімдегі жазулар» атты жыр жинағы. Кітапты әдебиет әлеміне аттандырып, ақ батасын беріп, тұсауын кессін деп, жүкеңе құрмет ұсынамыз. Кітап тойы, оқырман тойы, тойларыңыз құтты болсын, қадірлі халайық. Ассаламу алейкум, ажайықтар ағайын. Суымен арпалысып болып, енді өмір қалпына түсіп көлетқанда жүргешінде жүдесіп отырмыз. Бәріңізге құтты болсын. Бауыржан Халиолла менің ең сүйіп шақырдым. Кітабың құтты болсын айналайын. Оның жүрер жолы ұзақ болсын. Мен бір ғана нәрсені оны шоғын байтырым, мұна өзі. Бүгін тағы бір қуаныштың басы қозылған екен. Бауыржан басқарып отырған атам өкен орталығымен облыстық филармония бірігіп, үлкен бір алып, империяға айналыпты. Соның басшысы да Бауыржан болыпты. Құтты болсын. Халқыңа қызмет етуге берілігі мүмкіндік қой бұл енді. Осыны қолдан көрдіңше қалтысыз қызмет етіп, жұмысын жалғастыра бер. Мен бұл ғұмырымда Бауыржанға арнап біраз өлеңдер жаздым. Бұл енді соның біреуін оқып берейін. Бұл маған хат жазды баяғыда. Сонда былай деп жазды. Айбекке жазған өлеңіз шедевр екен дейді. Дәулеткерейге жазғаныңыз да шедевр екен. Жалғыз шәкірдім деп қанша айтсаңыз да маған да бір жол, бір жер қимадыңыз-ау дейді. Маған жазған хатында. Соғымен жауап жазып едім. Қатынға бір жалтақтап, кеңсеге бір жүргенімде басады еңсен өмір. Қалт-құлт еткен ағаңның қаламынан қарағым-ау күдесің, сен шедевр. Шынымен ақ сен менің шәкіртімсің. Жалғастырып араны жатыртылсын. Құдай сүйер қылығың жоқ сенің де, шыңмен де сыртыңмен жақынсың тым. Сен емессің сыпайы жорға бала, кейде құрып қоясың тордағаңа. Сен ойласам менің де дейтінім бар, сорғылыққа қондымау сорға бала. Көздеріңнің ұнайды отымаған, отсыз сөніп қалмай ма ақын адам. Сен айтысқа шыққанда уайымдаймын, кетсе екен деп аман сау сақын адам. Сен де қырсық, Бауыржан, мен де қырсық, мені жөнге салады жеңген ұрсып. Артық кеткен жерлерім еске түссе, дөңбекшимін төсекте, мен де ұрсып. Өгіз өлді демейсің арбасыңды, бүргі сүйреп жүресің өр басыңды. Сен айтыста ойнайсың ажалменен, бүркітпенен ойнаған қарғасыңды. Бауыржан көп, әлді, жоқ шығы, солар жақтан жетеді соғысыны. Ибрагимов, Жақымов, Жақыпов, Омаров, сен бәрің бір-бір секілді момышылы.
Табандан су өткенмен бауырдансыз, ешкімізге дей қоймас тәуіржансыз, бауыржансыз оңайлау болғанымен өмір мәнсіз секілді бауыржансыз. Мені ұстаз тұтасың, рахмет, ұстазды таңдайды бір ақырет. Саған ұстаз болуды бір қиямет, маған шәкірт болуды бір ақырет, өрім өз бөлім. Шығармашылық кезін табысты өтсін, бәрмі соған тілектес біз айналайын. Рахмет, жүке. Бәрекелді, шәкіртінің ұстазға деген сияпаты, құрметі. Қабылдаңыз, қадірлі аға. Мен осы Оралдан келген шапандардың санынан жаңылысып қалдым. Келген сайын шапан жолы керек. Рахмет, бақытты ғұмырлы бол, ақ күн туысын алдыңнан, ақ жүзді абыройлы бол айналайын. Бәрекелді, қадірлі жүке, елдің төріне қош келдіңіз, өзіңіз айттыңыз. Шәкіртімді түбітмұрт күннен бозылған шағынан білемін деп, расында да алдына шапанын сүйретіп барған баланы артынан шаңғыл ескен жүйрікке айналдырдыңыз. Қазіргі күні айтыс көш болса, сенген көсеміңіз Бауыржан Қалиолла. Ақиқат пеш болса, салған көсеуіңіз Бауыржан Қалиолла. Қазіргі күні ақ көйлекті балаңыз ақжағыл елдің ағасына айналдыңыз, ақсақалға айналдыңыз, бірақ бірге сіздер, бір сіздер. Ендеше ұстаз бен шәкіртке шынайы құрметті көрсетейік ағайын. Әрине, дүниенің сатырына сатылмай, саясаттың сиқырына арбалмай жүкең саналы ғұмырында елдің жағында келе жатыр, отыратын төріңізде елдің ортасы құрметпен шығарып салайық. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жұрсын ағамыз Ақжайыққа жалғыз келген жоқ, өзінің өмірлік зайыбы, өнерде де өзінің қолғанаты Бақчамал апаймен бірге келді. Жаңа айтты ғой, Бақчамал апай қазақ теледидарының ең алғашқы қарлығаш дикторы. Бүгінгі осы жақында ғана тағайындалған мәдениет басқармасының басшылығына келген Қуанышбек Жанболатұлы елдің ықыласын, ниетін білдірсе апамызға. Құрметті ағайын, енді мынау өте экрандағы фотоға кеше есепте отырсам 15 жыл болыпты. 2009 жылдар болу керек. Осы 15 жылға дейін де кейін де мүмкін менің терлеп тепшіп айтысқаннан кейін көйлегім ауысқан шығар, табаным тесіліп шапқылап жүріп аяқ киім ауысқан шығар, бірақ мінез болмысым қылаяғы осы костюм, осы галстук, осы мінез құлықпен келе жатқан адаммын. Әйтпесе зәулім сарай салуға болады деді, байлық қусам, мансап қусам, баяғыда астан Алматыға ауысып кетсем болады деді, арзан ұпай, арзан атақ жинасам, осы салға неше түрлі жұлдызды самсатып әкеліп отырғызып қойсам болады деді. Менің айтайын дегенім, әуелі Алла, сосын халықтан асқан қымбатым жоқ. Енді адамның өміріне Құдайдан кейін, атаңнан кейін ықпал ететін адамдар болады. Соның бірі жаңа өзім өте қатты сыйлайтын, және өзім өте қатты құрметтейтін Жүрсін ағама жазған бір-екі өлеңмен бастайын. Жұбату ұстазым Жүрсін Ерманға. Талаптыға құшағын жайған ағам, талантыңа күн күліп айғараған, талай мұздан табаның тайған ағам, жортып келе жатырсың, бүлкек қағып, жоғын дүздеп, жылан жол айдаладан, қолын жайып көшенің, жарлылары, арсыздары айтыстың арлылары, шаршаттыма бәрінің сандырағы, сақал шашың ағардау құрауша алып, түгендеймін деп жүріп бармыраны, жұлдыз болып жұртымның ақындар темір тағып, төсіне жатыр бәр жазғыш едің, солардың сапындағы өз қолыммен сыйларым, өзіңізге мем сыйлықты қыпшақтың атындағы, бірақ маған жетпесін оның ауылы, шалар халық мазалап қоңырауды, қазір бәрі дәмелі болып алды. Алғыс хатты алмаған сенің атаң,
Алталашқа қадырлы қобыланды. Алып ұрған талайын алысқанның, шаңға көмген маңайын жарысқанның, жының қаққан балаққа жабысқанның, жалын сипап қоямын аяп кейде, атақ жоқ аты бар арыстанның. Мен көп уақытым жазба поэзиядан бөлек айтысқа кетіп қалды. Айтыстан бөлек айтыстың сыртындағы айтысқа кетіп қалды. Оны енді былайша айтқанда сөйтіп жүргенде, егер мен осы күні білмеймін, қай салада, қай жақта жүретінімді, мені қақпайлап әкеліп жұмысқа тұрғызды, қақпайлап әкеліп қызметке алып келіп, осы салаға бағынсына деп бағытсыл деген бір ғана адам бар, оны бүкіл өмірімді өзгерткен, осы кезге дейін бас кейім сыйлап, басым жерге жеткенше құрметтейтін ол күні қаша кеше ғана Маңғыстау облысының әкімдігінен босаған Ноғайып Нұрлан Асқарұлы өтті. Мен енді маған жұмыс болсын, басқа болсын, қай-қай жағынан да қол ұсын созым деп ешкім айта алмайды, айтқызбаймын да сол кісіден басқа. Тұлғаңа таудай қараймын, талмай тамсана, кешіре білдің көңілің кейде қалса да, аңқылдап тұрған ініні табу оңай ғой, ақылын айтар ағасыз жандар қаншама, арызым жетпей ағайын менен бауырға, дауылда күйіріп жауырадым талай жауында, шуағың менен жылттың сонда жанымды, шеңберге сыймай шет қақпай болған шағымда, талпындым аға талаптың мініп тұлпарын, шабыттанғанда шыңдарға биік шырқадым, қорғаным болдың қолтықтан демеп әрдайым, өзіңнен көрдім жігіттің нағыз сұлтанын. Жылжиды жылдар, жыртығы елдің жамалар, жазылар жайлап жүрекке түскен жаралар, өңменен түстей өлшеулі ғана өмірде керегау сендей кемеңгер туған ағалар. Біреуіңді кеткем шығар құлатып, біреуіңді кеткем шығар сұлатып, біреуіңді кеткем шығар жылатып, тек ешқайсын алғаным жоқ жұбатып, соным үшін сұраймын да кешірім, мінезіммен тағдырымды сынатып, түбі қисық дүниені түзеймін, бәстесуге қолыңды әкел уақыт. Бәрекелді, Бауыржан Халиолла. Ереулатқа ер салма, ерлердің ісі бітер ме дейді Махамбет, ерлердің ісі бітпейді. Бір уақыт ерден түсіңіз, елге еркелеңіз бауке, ендеше халық теңіз, теңіз халықтың толқын қошеметіменен ақынымызды тойдың төріне, шабыттың тағына шақырып құрметтейік қадірлі халайық. Ендеше жаңа жинақтың тұсауы кесілді, тұсау кесерді, тұсау кесер деген тамаша әнмен бастайық. Сөзі Жүрсін Ермандікі, әнін жазған Бауыржан Халиолла, орындайтын ерен еңбегі үшін медалінің иегері Ернар Өмірәлі, тамаша туындыны сазбен сүйемелдейтін атамекен эстрадалық симфониялық оркестрі дирижері, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Асхат Хасанов. Қабыл алыңыздар. Ей, көрме
Сапарға шықтым талай батаңды да Түр сүйген тағдырмадан қаталы бірақ Шалымы бір аяғым бір аяққа Апатай егілді жатан бола Қадырлы халайық, бүгін
Белгілі ақын Бауыржан Халиолланың жүрегімдегі жазулар атты халықпен жүздесу кеші өтеді деп бірқатар халық атамекен өнер ордасының төрін толтырып отыр. Әрине, өңір әдебиетіндегі аяулы бейнелерді көріп көзіміз қуанып отыр. Одан бөлек арнайылап келген Ақжайық өңірінің меймандары да бар, таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Белгілі айтыскер ақындарды байқап отырмыз. Қызылорда қалалық жастар театрының директоры белгілі ақын Мансұров Нұрмат Абдоллаұлы ортамызда деп жатыр. Сонымен бірге қош келдіңіз Нұреке. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі күміс қаламның иегері Мұрат Арайева Арайлым ханым. Жаңаөзеннің де сәлемін алып келген жігіттер бар екен, айтыскер ақындар. Маңғыстаудан Жаңаөзеннен келген Жолмағанбетов Абай бауырымыз және мәдениет саласының өздігі Қалбаев Арғынбек. Елдің сүйікті ақыны, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының өздігі Томарлы мәдениет үйінің директоры Атырау қаласындағы Шалқарбай Ізбасаров бауырымыз. Және тағы да бір қадірлі қонақ Мұхтар Қалдаяқов мырза. Қалдаяқов деген есім сіздерге сой таныс шығар. Иә, дұрыс таптыңыздар. Асылдың тұяғы дәуірдің дарабоз композиторы Шәмші Қалдаяқовтың ұлы Мұхтар Қалдаяқов мырза бүгін Жайық жағасында. Қадірлі қонақтар таныстырдық, бірақ Бауыржан ақынның осы кеште аңсап күткен аса бір мәртебелі мейманы ол өзінің оқырманы. Бүгін ақын Бауыржан оқырманымен жүздесіп жатыр. Халайық, қош келдіңіздер. Жаңа 15 жыл бұрынғы фотосуреттің өзі бізге көп нәрсені баяндап тұр. Жалпы кешегі бейнелердің бәрін жаңғыртып жіберсе жадымызға көп нәрсе оралады. Экранға назар аударайық, Баукеңнің өмірі мен шығармашылығы туралы аз кем сыр болсын. Бір күннің ішінде бүкіл қызметпен қоштасып, сосын өзге аймаққа көшсем деген ойым болды. Ең қиын нәрсе, сен өзің танитын, өзің білетін, өзіңмен кейде табақтас та сарқанас болып жүрген адамдарың көзің жау болып шыққанда бір жағынан таң қаласың, екінші жағынан ең ауыр тиетін сол. Былтыр мен сізге сұхбат беретін тұста кітабым шығатын болды, сөйтіп сол кітабым қолыма тигесін кешімді жасап, бір күннің ішінде бүкіл қызметпен қоштасып, сосын өзге аймаққа көшсем деген ойым болды. Алматы не Астана деген екі таңдау болды. Жасыратын жоқ, Астанадан қызметтер ұсынып. Мен сол үлкен таңдаудың үстінде жүрдім. Сөйтіп жатқанда оқыс жағдайда қызметтік тексеріс басталды. Жоспарлы және жоспардан тыс. Сөйтіп бұл тексеру деген басында жай жоспарлы деп келді де, соңы үлкен бір дүмпуге ұласып кетті. Мен өзім түсінбеген, күтпеген, айналып айналып келгенде ол бір арнайы тапсырыс деуге келетін тексеріске ұласып кетті. Сөйтті де, мен сол ұшудың үстінде қызметте отырсам, ұжымға да, жаршағының филиалына да қолайсыз болатын болды. Өйткені, егер мен жеке адам ретінде болсам, оны қысылмас едім. Мен солардың атына жаманат келмесін, қандай жағдай деп сөйтіп, өз еркіммен қызметті тапсырдымда білек сыбанып өзімді ақтауға кірістім. Ақтау болғанда ол бір ақталатындай нәрсе емес еді. Ашығын айтқан, менен қолдан қылмыскер жасағысы келді, неше түрлі айып таққысы келді. Бір жағынан егер мен бәрін тастап басқа қалаға кетіп қалған жағдайда мен бір шынымен қылмыскер қашып кеткен сияқты, қылмыскер сияқты болатын болдым да, екінші жағынан принципті түрде осы салаға қайта келуге тура келді өзін дәлелдеу үшін. Сөйтіп басқа қалаға қоныс аударуда, кітапта, кеште жайына қалды. Өмірім күрт басқа арнада ағып кете барды. Міне оғанда санап отырсам, қазан айынан бері жарты жылға жете қабыл уақыт өтіпті.
адамның өмір, біз айтамыз ғой, іш жастан күрестен тұрады деп, бірақ екінің бірінің өмірі тап менікіндей алмағайып жағдайдан тұрмайтын сияқты, өйткені мен кейде ойланам өзім, өмірім күтпеген бір оқыс оқиғаға, оқыс жағдайға толы. Жақсылығы да, жамандығы да бір күтпеген жағдайда. Қанша уақыт айтысқа қатыстым, неше жыл қатыстым, сол кезде бір жылдың ішінде 8 рет басшылаған кезім болды. Әр жылдағы жеткен жетістікті санап отсам, соның еш қайсысы бір ойбай осы деп тып-тыныш даудамайсыз келмеген екен. Барлығында халық айқайласып, дауласып, шуласып отырып, жақтасып отырып, былайша айтқан жұлып бергендей жүрділер. Сол секілді бұл жұмыста бір менің маңдайымнан сипап, ойбай деп осыны өшіріп қояйық деген нәрсе емес. Былайша айтқанда өгізде сынбасын, өлмесін, арбада сынбасын деген жағдайдан туындады деп ойлаймын өзім. Жұмысқа келгенде тойымсызбын. Мына жұмысым жақсы өтсе, келесі жұмыс одан да жоғары деңгейде өту керек деген өзіме бір не қоямын, меже қоямын. Өйткені маған қызық емес, бір сарынды шара, концерт жасай салу, маған сол ел күтпеген жаңалық болатындай, халық содан ләззат алатындай, сондай жағдайда жұмыс жасаған ұнайды өзіме. Осы Атамекен университетінің жанында Арнау деген этноансамбль жұмыс жасап келді, мен оның атын Атамекенде өзгерттім. Тек қана оның атауын емес, осы Атамекен жанында ұжымның барлығын. Неге? Бірізділік. Айлықты осынан алады, жұмысты осында жасайды. Осында бүкіл мүмкіндікті пайдаланып, атауы басқа болса, үй ішінен үй тігу болып кететін болды, мен бүкіл ұжымды, бүкіл шығармашылық топты, тіпті анау оркестр болсын, би ұжымы болсын, басқасы болсын, Атамекенде өзгер. Сол этно ансамбльді жарыққа алып шыққым келеді. Сол арқылы біздің ұлттық өнерімізді дәріптесек. Ұлттық өнер деген яғни жағы дәстүрлі ән. Бізде жетім қыздың күйіндей күй кешіп жатқан Мұхиттың, Қарекеңнің дәстүрлі ән мектебі. Шау дегенде бір дұшпан деп үйтіп түңілетіндей нәрсе емес. Енді көре алмайтын адам дейікші, ондай көп. Оған ол барлығына мен өзім кінәлімін деп ойлаймын. Өйткені айтатын жерінде айтып қаласың, жазатын жерінде жазып қаласың, бет жүзіңді мекейде сөйлеп қаласың. Оның барлығы көп адамға ұнамайды. Жұмыс жасамайтын адамның одан кейін жағы жалпақ шешей болмаса, мінезі жайлы адамның дұшпаны болмайды ғой жалпы. Өзі. Мен де білем, таңертең 9-да келіп, кеште 6-да кетіп, тып-тыныш, сен тимесең. Онда өмірдің несі қызық? Ең қиын нәрсе, сен өзің тілекші болған, өзің тілеулес болған адамдарың өзіңе қарсы шыққанда, мына Есенғұлдың өлеңі бар еді. Тіршілікте болғанда күнде жауыр, басарыңды білмейсің кімге бауыр, тіктеп салған дұшпанның найзасынан досыңның кеп, мүсіркеп күлген ауыр деп келетін бір шумағы. Ең қиын нәрсе, сен өзің танитын, өзің білетін, өзіңмен кейде табақтаста сарпанасы болып жүрген адамың, тіпті бір салада жасап жүрген адамдарың өзің жау болып шыққанда бір жағынан таң қаласың, екінші жағынан ең ауыр тиетін сол. Дос болғанда тек ауызбен айтатын сөзге жеңіл түріндегі дос көп әрине. Сен де досым деп айта аламын, басқаны да досым деп айта аламын. Айналып келген адамға алдамасқа дос жоқ. Мен айтайын, сол ай жарым сергелден мен жұмысты тапсырсам, сол кезде осы бәкен жағдай қалай болды екен деген бір адам табылмағанда кезең болды. Осы күтпеген шешім, күтпеген жағдай менің өмірімді айттым ғой, түбегейлі өзгерді деп. Сен нағыз достар, сол бала күнгі достар ғой. Сенің бүкіл бала күнгі қателігіңді де біледі, қандай болғаныңды да біледі, олардың алдында сен ештеңе жасыра алмайсың. Бұл кітап мүлде жаңа жинақ деп айта алмаймын, өйткені бұған дейін шыққан 3 кітап соны толықтырып кейінгі жазған өлеңдермен.
сөйтіп берген баспаға. Жаңа айттым ғой, бұл да шығу тиіс кітап еді. Қалыңдығы да біраз өйтіп өкінетіндей, мен осы творчество балықтың немі ақсап қалды дейтіндей жағдайым жоқ. Өйткені мен өз көп жазған адам емеспін. Көңіл күйім болғанда жұрт айтып жатады, таңғы бесі шабыт оятты, өлең айтты, мен ондай нәрсе емес, өзім көңілім қалаған кезде ғана. Мұқағали айтқан, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта деп. Адам өзі төрт құласы тең, қызметте балық шалқып жүрсе, өлеңде тумайды ол. Бір жағына жағдай арпалысып, жанжалдасып жатқанда, сол кезде өндіріп жазып тастайсың деген сияқты. Жаңа өлеңмен де толықты, кезінде біраз адамдардың шымбайына батқан өлеңдерді енді ішіне. Ауылда туғасын, жүрегінің түкпірінде ауылға дейтін өлмес сағыныш жатады. Ауылдың кез келген адамына ескерткіш қоюға болады. Анандай тіпті ауа райына, анандай жағдайға шыдап отырған. Жаңа өзім бір сөзінде айтып қалдым ғой, кадрлық мәселе деп. Мен ойлаймыз мына Ақсаусақ, Аннан, Мыннан, шетелден оқып келген балаларды ең ауыл қолын жетіп жұмсақ құрсын емес, соны ауылдық селолық округтан бастап маман қылып жіберсе қайдам, солар ешқайсысы жұмыс істей алмай қайтып келеді. Өйткені ана ауылдың жағдайына 2-3 күн шыдау мүмкін емес. Тіпті сол ауылдық кіндік қаным там тілеп шыққан, мен өзім кейде ауылға барып 2-3 күннен кейін азып-тозып кетемін, қиналамын. Оны бір кемпкесін айтып отырған жоқ, өзімнің осалдығымды айтып отырмын. Сол ауылда халықтың мықтылығын айтып отырмын. Мен балалық шағымды еске алғым келмейді, өйткені аса бақытты балалық шақ болды деп айта алмаймын. Мен 87 жылы өзім әкем дүниеден өтті, 8 жасымда. Менің тез есеюіме себепші болды деп ойлаймын сол жағдай. Содан кейін сүйек өте жиі шыққан әулеттемін. Әжем қайтты, одан кейін үлкен әжем қайтты, шешем қайтты, әкемнің інісі, сосын өзімнің атам, сөйтіп, соның барлығы мені тез еш жиюға, етек жағуға, есетуге әкелді. Сондықтан мен даса көп бір жұртысып, ойнап күлген балалық бола қойған жоқ. Өзімді өзің желкелеп, өзімді өзің қамшылап жатқан адаммын деп ойлаймын. Өмірдің мәні Алланы тану, одан кейін біреуді қуантудан ләззат алатын адам, біреудің қуанғанын көргеннен. Мүмкін сол шығар өмірдің мәні. Мүмкін мен өзім көп өмірді қуана алмағасын, мүмкін мен өзім өмірді көп шаттана алмағасын, өмірдің мәні осы адамдардың қуанып күліп жүруінде сияқты. Есенқұлдың достық жайлы өлеңін Баукең өзінше сабақтайды. Қол ұшымды созсам деп тір адамға, анағанда жалпақтап, мынағанда жүргенімде кім қандай дос екенін бірақ білдім жалп етіп құлағанда. Жалп етіп құлағанда. Бірақ Бауыржан Қалиолла құласа қайта тұрады, енді өмірдің бәрі бөтперде киген достардан тұрмайтын шығар. Адал достар да, аяул достар да бар ғой. Баукеңнің досына хатын тыңдайық. Сөзімен әні Бауыржан Халиолланікі, орындайтын Берік Амантай, Атырау қаласы. Маң сәлем, досым сенде, қымбаттымам. Таң атып тыныштықта күн баттымам.
басып ағады уақыт қайда сулап мына баяғы бұл жидені шелге тосып ағады уақыт қайда сулап мына өмір ай өң мен түстен айыратын адассаң алдан шығып қайыратын екеуміз егіз қозы емес пе едік жайлауда елден бөлек шайылатын екеуміз егіз қозы емес пе едік шайылауда елден бөлек шайылатын сағыныш көңіліме сала дүрнек сыйластық сол қалпында қала бермек қаңқылдап қайтқан қазға қол бұлғадым көктемде сенен сәлем ала келдім қаңқылдап қазға қол бұлғадым көктемде сенен сәлем ала келдім шашырап шоқ жұлдыздай шоғыр кезім шамылдан өңі тозған өмір бөзім мауқымда басайыншы маңдаладан қайдасың қасқа маңдай қоңыр қозым мауқымда басайыншы маңдаладан қайдасың қасқа маңдай қоңыр қозы қайдасың қасқа маңдай қоңыр қозы. Қайда қызық пен кеше өткен өмір көші жылжиды көше деп пен өткен жаздың көз жасы секілденіп аспан бүгін жылайды не себептен ет алмайсың үстемдік тағдырыңа сынып көнесің барлығына жүр одан да жуынып қайтайықшы жұмбақ түннің жып-жылы жаңбырына жүр одан да жуынып қайтайықшы жұмбақ түннің жып-жылы жаңбырына бақыт деген алдамшы алтын балық шелбезегі арбаған шарқыл қағып жастық ұшып барады жылы жаққа қайғы қонған қанатын салқын қағып қош бол жастық сенен де оралмайсың
оралып қола алмайсың. Оңашада ойланып отырғанда тек сен жаным айналып соғардайсың. Оңашада ойланып отырғанда тек сен жаным айналып соғардайсың. Келмей отыр көңілдің күйі мұнам, қара сәуле көзіме құйылуда. Мәңгі тоқтап қалғандай қу тіршілік, қап қара түн қонақтап айығамау. Қайдасың сен жарық күн шарық қала, көгіңде қалықтаған. Тоқтағанша жүрегім өз қолыммен болашаққа жырымды алып барам. Тоқтағанша жүрегім өз қолыммен болашаққа жырымды алып барам. Тоқтағанша жүрегім өз қолыммен болашаққа жырымды алып барам. Баспана деген бүкіл қазақтың басындағы жағдай. Мен күні кешеге дейін баспананың зардабын тарттым. Ол кезде де Нұрлан Асқарұлы баспана мәселесімен көмектесіп, ол тек қана мен емес, осы көп деген санап тауса алмаймын, сөйтіп көмектесіп еді. Баспана зардабын тартып көшеде келе жатқанда баспақтай ит жетектеп келе жатқан бір орыс келіншекті көріп, «Ир құйрықты ит өмір» деген өлең жазып едім, соны оқиын. Жылынсаң кейде паналап ыстық пеш түбін, әркімді аяп жүректің жасаршыйды. Көшені кезген қаңғыбас иттер кешқұрым сығанның тартқан сырнайы құсап сыңсыйды. Паналайтыны иесіз қора шиғамыз топталып жүріп тозады көзім алдымда. Ұқсайды солар көз таныс және бейтаныс өзіне өзі өгей боп кеткен тағдырға. Талықсый құлап табандарынан түз өтіп, адамды көрсе кектеніп іштей аларып, даланың иті дарбаза маңын күзетіп, қаланың иті тыңдайды кешкі жаңалық. Қырынып жуынбай балақ жүндері төгіліп, қыдырат күнде қызық бітпей ертеңі. Даланың иті қу сүйектерді кеміріп, қаланың иті күйсейді аппақ бөлкені. Жасаған егем жазбаса қайтсын мәңгілік, жалғанда қанша жабырқап кеткен ұқсастық. Даланың иті далаға сыймай қаңғырып, қаланың иті құшақтап жатыр құс жастық. Қалаға келсем қалалық иттер иесін ертіп ап күнде серуендеп сарып шығады. Қаңғытып қойған өз өміріңе күйесің, содан соң бір байдың иті бола кеткің кеп тұрады. Балалық шақтан көрініс, сіздің үй көк бояулы темір қақпа, кешкілік бүлкек қағып со бір жаққа. Атыңды бұрымен сызып кететінмін толтырып тор жәшікті небір қатқа. Қарт әжең мен дегенде көңілсіз еді, үйде жоқ деген сөзге сенім шірек. Бөлмеңде екеніңді білдіретін білтелі балаушам өлімсіреп. Талықсып таң атқанда ағараңдап сұлу ән сызылтамын саған арнап. Сол кезде жындакеңді оятатын қағылез қаннен ақ төс шабалаңдап. Дауысымды одан сайын созап аптап тығылам сіміріп ап, бозан аппақ. Ауғаннан жынды болып қайтқан екен шығатын мылтық ұстап, көз алақтап. Сен үшін асқар таудай аяулы адам, дәл көздеп атуға да аянбаған. Боқтайтын жет атамды жетімек деп қызғанып пұшық қызын баялмаған. Ей қалқа, заты бөлек зарлы жырым, менімен атта сенді жалғыз ұлың. Сол бала махаббаттың пәктігіне жетпейді осы күнгі бар қызығым. Қайтта кең жалғыз тойын жатқа жасап, жазыпсың әжең атын тасқа қашап. Осы күн бара қалсам ақтөсте жоқ, күйеуің күйіп жанып қақпан ашады.
Жалпы біз аймақтағы, ауылдағы ағайындағы қонақжай халықпыз ғой. Елге қонақ келсе астына түсіп күтеміз. Ал Алматыға әсіресе мына өнер адамдары өте жақсы түсінеді. Ал өзіміз Астанаға, Алматыға барғанда жаңа күткен адамдарды десең, екі сұрақ қояды. Қашан қайтасың дейді. Бүгін қайтам десең, қап уақыт болғанда ғой үйден шай ішетін дейді. Ал екі-үш күн болам десең, онда хабарласамыз ғой, сонымен әумин. Ол енді барлығына бірдей қатысы жоқ. Мен енді Жүрсін ағамның үйінде бала сұқсап жататын еркелеп адаммын ғой. Сондай достардан көңіл қалғанда жазған Алматы ақындарының қаласы деген өлең еді. Осы өлең ішінде жүгіңнен талай сөз естігем. Мереке ағамда біраз ренжіп, құл көніп. Алматы ақындарының қаласы. Өлең жаздым ұлыларды құрмет қып, солар жүрген жолды бізде үлгеттік. Бұл жырымды басады екен қай газет, қай көкемнен естиді екен бір боқтық. Еш қайсына болмағасын, еш құным көше кезіп, келем жаяу кеш құрым. Қасқыр талап енесінен айырған қасқа құлын секілденіп, кескінім, аруағы небір жайсаң, асылдың қойнауына жасырынған ғасырдың, ізін іздеп әуре болам кешегі Мұқағали Төлеген мен Қасымның. Бұл Алматы даңғазадан қалмаған, Заманбек пен Алтынбекті жалмаған, Алатау тұрып өтірік жынды боп Өтежанның мінезінен аумаған, қандай ғажап ұлылардың мекені, бұлданғанда бұдырайған, шекелі, биік-биік жылтыраған кеңселер Есенғали көкем құсап кетеді, не ғажайып қиқая бар болмаңда, жеткізбейтін қашқан менің қуғанға, жазушылар одағы тұр жұмбақтау, басын шайқап мерекемен нұрланға, оралдықтың кім береді бағасын, беріп жатсаң амалсыздан аласың, қайғыстан шығады екен қылтиып, қайыр жоқ қадыр деген нағашым. Алматы осы ұрлайды ылғи ұйқымды әуелеген әуезді сиқырлы. Есалаңдау Есенін жоқ болған мен, Есен құлдай жиені бар сүйкімді. Тынық басам тарылады тынысым, кетем құрсын, бүйткен қалаң құрсын. Бат оқыдым Морзалының басында күні бойғы бітірген бар жұмысым. Қош Алматы келем саған сағына, ғашық едім өзеніңе тауыңа. Тұманбайдай сәби қала болсаң ғой бір екі күн жатар едім тағда. Соқпақ байып басып кеткен дарағаш, дарағаштан жанарың далағаш. Жүрсін ағамда телефонын алмайды, қайсауына да отыр екен жалаңаш. Бәрекелді, рахмет. Бауыржан Халиолла мырза, енді осы жерде Баукеңнің батылдығына, қайраткерлігіне, қаһармандығына ерекше разы боласың. Ғайсағали Сейтақ ағамыз інісінің бағасын дәл берген, беуінім бәріне де төзім керек. Ойлаймын болғаннан соң сөзің дерек, өмірдің бауыржаны Момышұлы, өлеңнің бауыржаны өзің бе деп дейді. Расында да өмірдің бауыржаны Момышұлы, өлеңнің бауыржаны Халиолла. Баукеңнің өлеңін тыңдадық, ендеше әнге айналған жырларына да құлақ түрейік. Сөзі мен әні бауыржан Халиолла, шерлі шағала орындайтын ерен еңбегі үшін медалінің иегері белгілі әнші Дастан Есентеміров. Дәл осы кезде, дәл осы іңкәр қалада, осы өзен дәл осы шалғын жағада, оқшаулау елден оңаша оймен қалғанда, айналып ұшты аспанда жалғыз шағала. Іздейді кімді сыңар қайда мұңылықтың, кейуана құстың көзінен мұңлы сырдықтым. Өмір өксіп өтетін жолы қоса алмай, ғашық жандардың тағдыры неге осындай? Шағал
дала шерлі айдынға келіп қонбады. Аспанның жүзін ғашуғы бұлттар торлады. Жалғыздан жалғыз жабығы бұшқан жарлыға. Елден де пана, менен де пана болмайды. Іздейдігімді сыңар қайда мұңылықтың. Кейуана құстың көзінен мұңлы сырдықтың. Өмір өксіп өтетін жолы қоса алмай. Ғашық жандардың тағдыры неге осындай. Сезім шағала көңіл тулады. Дүние ғайып бір сәтті келес тұлманы. Сарылып іздеп сағынып күтпей сүйгенін. Ғашықтар неге сыңар менен тумады. Бүгін қалай болғанда да батысының айтысының байрағы ғой. Бірақ енді байрақ екенмін деп жалғыз өзі бұлтиып тұрған жоқ. Артындағы іні қарындастарын да осы айтыстың аламанына алып барып жүр. Жүкең ол туралы батыстың ақындары бақытты екен, мұзжарғыш алда сендей кемесі бар деп те бағасын берді. Дәл сол секілді ол өлеңдегі өнердегі алдыңғы буын ағаларына да тағадай иілетін іні. Осы құрметті қонақтың көрерменінің қатарында батыстағы айтыстың тағы бір беделді өкілі Қатимолла Бердіғалиев мырза отырған болу керек. Баукен қатақаң арнап әдемі ән жазған, сол әнді тыңдайық. Әнін де жазған өзі. Ендеше сахна төріне дәстүрлі әніміздің алтын шығыршығының бірі Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері құрмет орденінің иегері Қайрат Кәкімов шақырамыз. Сен баққан бұлбұлдың әсем дауысын, көргенде топтан дүлдүлдің асам шабысын. Аңсаймын сені биіктен ғана көрсем де, аяулы аға туылған елдің бағы үшін. Аяулы ағам туылған елдің бағы үшін. Ән салшы ағам, сағындым сұлу сазыңды. Ән салшы ағам, тыңдайын ерке назыңды. Даусыңды естіп көргендей болам көгімнен, айналып ұшқан армандай алты қазымды. Айналып ұшқан армандай алты қазымды. Қазымды
ұлқиды көкке шағала шабыт шарықта. Қараймын тағы аспан әлемін анықта. Сағынып жазған ғашықтар қатын көктемде, алып ұшардай қанатын талмай қалықта. Алып ұшардай қанатын талмай қалықта. Ән талшы аға, сағындым сұлу сазыңды. Ән талшы аға, сағындым ерке назыңды. Даусыңды естіп көргендей болам көгімде, айналып ұшқан армандай алты қазымды. Айдады құшқан армандай алты қазымды. Шақып түндерде жұлдызың жарып сөнбейді, өмірге ғашық қазақтың әні өлмейді. Қатимолла боп жайықтың ақжал толқынын, мұхит бабам мен ғарекен күні тербейді. Мұхит бабам мен ғарекен күні тербейді. Көргендей болам көгімде, айналып ұшқан армандай алты қазымды. Айналып ұшқан армандай алты қазымды. Айналып ұшқан армандай алты қазымды. Бүгін өлеңнің кеші ғой, сондықтан Бауке өлең туралы да біреу сұхбат жасайық. Енді сырт көзге суықсыз, қаттысыз, және шәкірт ретінде айтайық, ұстаз ретінде де сіз қатты қаталсыз ғой. Айтыста қандай адуынды болсаңыз, бірақ өлеңде соншалықты жұмсақсыз, өлеңде мөлдірсіз. Өлеңдеріңізден неге мұңды мелодия еседі, осы жөнінде сұрайық. Менің ойымша өмірден ерте кеткен аяулы жандарды сағынатында сияқтысыз. Әйтпесе осы күнде жылап сені еске алып ұзақ түндер отырамын толғана деп анаңыз туралы жыр жазасыз. Бауке, сахнадағы жұрттың арасынан осындай мерейлі күнде анаңыздың жанарын іздейтін күндер болмай ма? Жалпы қаһарман бауыржан жылай ма? Сен енді осы сөзіңмен мен жылататын шығарсың қазір. Қадыр Мырзалиев айтқан, мен жыласам әйелден де аса жылайым деп. Ол сырттың сұстылығы, қаттылығы адамның ішіндегі бүкіл жағдайды білдіреді деген сөз емес. Жыланның өзінің сыр суық болғанмен о ем дейді ғой. Менің ішімде алай түлей, оның барлығын қазір айтып жұрттың уақытын алмайын. Одан да соған мен өлеңмен жауап берейін. Мына кеш басталған менің әндерім айтылуда, егер ән дегенге келетін болсақ, мен енді музыка маманы емеспін, бұл ән дегеннен гөрі менің жансырым деп айтқан дұрыс шығар. Мына Есенқұл Жақыпбеков ағам айтушы еді, мен ән жазам, соны бір жақсы әншіге орындатам да содан өзім үйреніп аламын деп. Сол секілді ән айтылды, мен одан да көп созбай өлең оқиын жаңағы мұңға, сағынышқа қатысты. Тыңдайық.
Ынжықсың балам жасықсың, жетесің қайтып Мұратқа, бір қызға өле ғашықсың, айтпадың оған бірақта. Ал мен ғой, мен шекезінде көз құрты едім қыздардың, жататын жалғыз сөзімде қуаты үңкәр ізгәннің. Айнаға жүзім енерде айналам дуға толатын, ақ қанат періштелерге ақтамақ арман болатын. Ойлансаң бәлкей түсініп, шиедей бетін қызарсын, әкелші келін түсіріп, шешеңнің қолы ұзарсын. Сырласқан өстіп олмен де, әкесі жұрттың көреген, қасында тірі жүргенде сен маған көке не дерің. Ақ сүтіңді ақтай алмай анашым, аласыған жайып жанның жағасын, бір мен үшін бәйек болдың қаншама, кең дүниенің шарлап кезіп арасын, түсімендің жүрме мені жазғырып, сайтан ойлар кетті талай азғырып, ұйығыңа кигізбеппін бір көйлек, бір тал гүлде ұсынбаппын мәз қылып, мен ерекше көруші едім сонда да, бас болатын бастаушым деп ордама, осы күнде жылап сені еске алып, ұзақ күндер отырамын толғана. Қазір жөні жоқ кешірім сұраудың, боздай-боздай, боздорғайдай тынармын, апа сенің асқақтатып атыңды әлі талай биік шыңға шығармын, барлығына шыдармын. Мен шешем өзі поштада істеген, одан қыл аяғы мына кеңседе еден жуған қатардағы қызметкер болып жұмыс жасаған адам. Анама хат: шеше, сен хат тасыдың қырқа белге қыратқа, ел сәлемін жеткізсем деп жыраққа, қуанышқа тол хаты поштаның қара қағаз емес еді ол, бірақ та қозыларым көрмесін деп жетімдік, қойшы болдың біз көмекке бекіндік, әкеміздің суретіне телміріп жамырамай маңырамай жетілдік, жақтауларын жудың тағы кеңсенің, содан өзге жұмыс жоқ па деуші едім, ескеденнің шаң тозағын сүрткенмен ескерткіштей еңкеймеген еңселім, шаттық күйін шалқытпады шартарап, айта алмадым бейнетіңе мархабат, белің ауырып кетпесін деп жыладым шығып бара жатқанында шалқалап, ең соңғы рет шын жылауым сол шығар, ол сапарға көне сүрлеу жолшыдар, жүрегімді жарушып тілгілеп оқып жүрген дұғам қабыл болсын әр, тағдыр осы таразыға нетесің, тарылады кейде қысып шекесін, шаңырағын сұрадыма тәптіштеп, шашағарыма ұйықтап кеткен көкешім, аман біз. Осы өлеңмен жауап берейін. Енді біз өтемістен туған он едік демекші, бір әке бір шешеден бес ұлмыз. Жаңа әкемді айтым, сол бес ұлды тастап 35 сақ жасында дүниеден өтіп кетті. Сосын сол бес ұлды жетілемін деп, жеткізем деп жүріп, шешемде 2000 жылдардың басында бақилық болды. Жалпы мен өзім қойшының баласымын. 85 жылы атам қойға шықты, 90-ға дейін қой бақты, ол кісі зейнетке шыққасын, сол қойшылықтың таяғын шешем ұстады, сөйтіп-сөйтіп бейнетпен келе жатқан адам едік. Рахмет. Енді әңгімеміз Астанадан, Алматыдағы алау кездерден, аламан айтыстардан өрбіп еді. Жайменен өзіңіз туған қараша үйге, қарайылған жұртқа келе жатырмыз. Әдем әнменен Қосабаға да барып қайтайық. Жанарбек Әшімдан деген досыңыз жырағдықтың төрінде сөйлеген сөзінде қос уыстай Қосаба деген сәтті теңеу айтты. Расында да Қосаба қос уыстай болған ауыл. Ендеше ауылдың әнұранын айналған әдемі әнді бірге тыңдайғаны мен сөзі Бауыржан Халиулланыкі. Сахнада Марат Халиуллин, құтты мекен Қосаба. Қосаба деген шоғыла шуақ таңдағы,
қосаба деген үкілі үміт алдағы. Қосаба деген киелі мекен жер ел. Талай жандардың аңсаған асыл арманы. Бейтаныс біреудің үйінде
саксофонсың сыйды сазалы. Жанымның жарасын тырнаған жанаусы оқсамаз ештерге, кім екен сырымды ұрлаған. Кілтімді бермеп ем ешкімге, кемірек кермейді кеудемді керемет қышқылдым үнсіз. Тірілтіп алғандай өлгенде шағардай шырақтың шамдарын, бір елде бір күнде тудық па егізбеу қызыл бау қаныда. Мың алғыс маэстро мұңлыққа, қоймашы ойнашы тағы да. Жанымның жарасын тырнаған жандаусы естілмес ешкімге, кім екен сырымды ұрлаған. Кілтімді бермеп ем ешкімге, жанымның жарасын жарасын ғұрлаған жан даусы ұқсамас ештерге, кім екен сырымды ұрлаған. Кілтімді бермеп ем ешкімге, жанымның жарасын ұрлаған жан даусы ұқсамас ештерге, кім екен сырымды ұрлаған. Кілтімді бермеп ем ешкімге. Еліға шақта сүмбілі келіп су суып сүдіні қашқан ит өмір, тілімді тістеп тұншығып көрмеген нені жүйке бұл сұмырай сұлтан сұм басшы, сұрамай ішкен қаныңды ұрттатып қойған удашшы, ұғама сорлы халыңды арысты қолдан өлтіріп арыңды жолда таптаған, ұлтыма зауал келтіріп ұяттан бәрі аттаған, ауада зәрлі жұтуға аспанға жұрттық қаратты азаматтардың бұтында азайды шалбар балақты. Шындықты айтсаң шырқырап аузыңды керген ауыздық, жағаңды қоса жыртып ап көрсеткен сені жауыз қып, құтылып тонау қорлаудан қуанар алда күн айқын. Ақыңды жеген зорлардан ақырып теңдік сұрайтын бір заман туар бізге де, дүр заман туар сізге де. Мынау жер мәселесі өте өзекті мәселе, үнемі айқай болады. Мен өз бұндай қоғамдық мәселеге мансапта, қызметте, лауазымда өз алдына тыс қалған емесімін үн қосудан. Жерді саттым дегенше, төрді саттым десейші, төрді саттым дегенше, елді саттым десейші, жерді саттым дегенше, арды саттым десейші, арды саттым дегенше, барды саттым десейші, жерді саттым дегенше, ұлтты саттым десейші, ұлтты саттым дегенше, рухты саттым десейші, жерді саттым дегенше, дінді саттым десейші, дінді саттым дегенше, ділді саттым десейші, туды саттым десейші, тілді саттым десейші, қызды саттым десейші, ұлды саттым десейші, көрсетеді қоған бой топас ғасыр тобасыз, жер болашақ молан ғой, қалмайықшы моласыз. Жүгенге сыймай басымыз, жүйткідік қанша шақырым, ағарып кетті шашымыз, ағалық жетті ақырын. Тартама жылдар жазаға, болашақ бізге не дейді, тойлардан көр қазада,
толғанар сәтім көбейді. Тағдырдың әділ безбені тұнады мұңға төңірек, ортаға қосып өзгені ойлайтын болдық көбірек. Іздеусіз түбі қалмаймын, жоқтайды жұртым мен ертең, ұйықтайтын жерді қамдаймын, ұзарған сайын көлеңкем. Қадыр ағамша түйіндеу. Сәл сүрінген адамды қаралауға дайынбыз, тұлғаларды санаулы табалауға дайынбыз, ер жігітті ез қылып құлатуға дайынбыз, сұлуларды бездіріп жылатуға дайынбыз, көрінгенге балашып дауласуға дайынбыз, жоқ нәрсеге санасып жауласуға дайынбыз, жамандық ол қашанда оза шапқан көңілді ал жақсылық жасауға асықпаймыз өмірде. Мен жалпы өлеңмен ақыл айтпайтын адаммын. Өмірімде не кездеседі, бойымда не болады, соны ғана қағазға жазам. Мынау наразылық деген оқиғалы өлең. Шықпақ боп жолға таңменен тұрып жуынып, ақ көйлек киіп галстугіме буынып, аттандым үйден таң қылып, атып келеді ғаламды жар қойыннан түннің суырып. Баратын жаққа ұшақпен пойыз бармайды, үстімен жердің таксилер ғана заулайды. Ақсын берсең атаңды сұрап жатпайтын адамдар қазір мелшеген тастан аумайды. Алдыма жайлап ақ қардай Волга тоқтады, жайғастым жігіт жіберді тізгін ноқтаны. Келеміз жүйткіп айнала орман сыңсыған, ғажайып бірақ қарауға зауқым соқпады. Бір сұлу отыр ештеңенді елемей, белгісіз жаққа баппенен жүзген кемедей, толқындай шасын қолымен тарап қояды, қастары сада кірпігі түзу жебедей, мойылдай көзі көзімді қоймас тойдырмай, тәкәппір білем, ой қуған бекер той қумай, қыпшабелінай, қайс бөмен буынған, қыпшақтан қалған құмыралардың мойнындай, түсіп қап, әлде қиялдан кетпей жоғалып, сиқырлап қойды таныс басақта қол алып, жылан боп кетсем білезігінің орнына, жылы қолына жатары мәңгі оралып. Мұндайда саған орнай қойсын ба қара түн, қотылғы құсап құбылып айла табатын, тоңсағой шіркін дірілдеп егі кемсеңдеп, сұрап жатпастан құшаққа қыса салатын. Қалғып кеткен боп тигізіп қоям бетімді, жұматай құсап жұмбаққа кеттім не түрлі. Ләйлі жайыққа қыдырып келіп сіңілісін, мен үшін ғана қалдырып кеткен секілді. Жақындай түсіп сездіріп қоям отымды, жолаушы жолдан тоқтатты біздің шопырды. Қасыма кенет жүктерменен әупілдеп, бұлтық-бұлтық не Норыс кемпір отырды. Иә, тамаша өлеңдерді тыңдадық. Енді Бауыржан Қалиолла тек қана билік өкілдеріне саясатқа қарсы өлең жаза бермейді ғой. Баукеңнің аяулы жарға, асыл құрбыға жазғанда сырбаз туындылары бар. Тап сондай тамаша дүниені қазір сахнаға ерен еңбегі үшін медалінің иегерлері Дастан Есентеміров пен Ернар Өмірәлі алып шықсын. Бауыржан Қалиолланың әнімен сөзіне жазылған «Нұр сәулем» деген әнді бірге тыңдайық. Осы айтылатын әнге қатысты сәл түсініп берейінші. Нұр сәулем деген елдің бәрі сұрайды осы менен. Маған да тұққатшы жоқ. Ағайын емес, таныс емес, туыс емес, класстас емес. Бұл Атырауда бір кеншек жұмыс істеп еді. Әуелі Абланода істеді, кейін Акиматта істеді, одан кейін тағдыры қилы болып шаталды. Біздің қазаққа міндетті түрде соған ғашық болу, болмаса басқаша жағдай болу керек деп ойлайды ау деймін. Жай ғана сыйлас, аралас болдықта соған жазылған әнет кейіннен соғысыны саңғы болды, ойбай екеуі махаббат болды, ана болды, мына болды дейді. Арамызда ондай түкте жоқ. Жай сыйластан туған Нұр сәулем деген әнет, сол ән. Осыны мен енді жас ұлғайған сайын адам ақталуға бейім келеді екен, басын ашып жатқаным. Қазіргі таңда бір әйел, бір бала, бір қызбен әзірге осай келе жатамыз. Кім екен таңда сүйіп қалам?
ғашық аманда есен жүрсәм де. Әдеменді сиқырлы сазмен сүймелдеген Атамекен эстрадалық симфониялық оркестр дирижер Асхат Хасанов. Бүгін біздер Баукеңнің жүрегіне үңілдік, жүрегімдегі жазулар деген тамаша кітабының тұсаукесеріне куә болдық. Бауыржан Қалиолланың жүрегінде қандай жазу бар? Қосаба деген жазу бар, ар деген, намыс деген жазу бар. Ең бастысы қазақ деген жазу бар екен. Ендеше кештің иесін ортаға шақырайық. Бір ауыз сөзіңіз. Көп көп рахмет ардақты ағайын. Келгендеріңізге уақыт бөліп, үлкен алғыс айтамын, басымды айтып, иіп алғыс айтамын. Мынау әріптес ұжымға қолдап сүйемелдеген әншілерге және басқасына көп көп рахмет. Тағы да басымды айтып алғыс айтамын сіздерге. Бәрекелді.
Топан судың топалаңы басылсын, ел қалыпты өмірдің арнасына түссін. Суға кеткен елдің көңілін өлеңмен жұбатқан, көз жасын өлеңмен сүрткен Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, белгілі ақын ерен еңбегі үшін медалінің иегері Бауыржан Халиолла. Келесі кездескенше күн жақсы болсын ағайын, атамекеннің сахнасынан дүбір кетпесін, атамекеннің төрінен тыныштық кетпесін.